Елдің есін алған төтенше жағдайға бүгін 7-ші күн. Осы уақыт аралығында құрылысшылар үйді қалпына келтіру жұмыстарының біразын іске асырып үлгерген. Жұмысты бақылап тұрғындардың халін білу үшін Алматы әкімі арнайы ат басын бұрды. Тұрғындар кездесу кезінде әкімге бағалаушы мамандарға деген өкпесін жеткізді. Оценочная комиссия мне сегодня назвала сумму ущерба 70 тысяч. Я говорю, ребята, из чего вы исходили, определяют такую стоимость. Сразу же настораживает такой факт. Ну, у вас же, говорит, пол кухонного гарнитура сгорела, а половина целая. Ну, это, ну, понимаете, что за подход? Это, ну, как-то не солидно и некрасиво, и давит как-то. Өртке оранған үйдің біраз тұрғыны есептелген шығын көлемімен келіспей отыр. Сарапшылар тексерістен кейін Гелиус компаниясының өкілдері жанған мүліктің жарты сомасын ғана айтты дейді. Сондай күйткіл мәселеге тап болғанның бірі Сәуле. Бір жыл бұрын ғана қыруар қаржыға сатып алған мүлкіне жалын тимесе де түтіннің иісі сіңген жиһаздарын комиссия бүтіндеп танығанға келіншек қатты ашуланып отыр. Будем считать, смотреть, потому что вот это все, это очень дорогое. Ну, вы знаете, это 10 тысяч, только один рулон стоит. Это итальянский. Вот, это мебель вся итальянская, это американская. Сарапшылармен жауапты компания басшысы болса, тұрғындардың талабын тыңдап, мүліктің бағасын саудадағы құнына қарап қойып жатқандарын алға тартады. Мы, естественно, запрашиваем известные торговые компании по городу, получаем от них прайс по разным товарам имуществу и включаем его в стоимость. Говорил, мы с каждым будем отдельно разговаривать на эту тему. Я думаю, мы придем к какому-то общему результату. Талаптарға құлақ асқан қала басшысы тұрғындардың шағымы ескерусіз қалмайды деп уәде берді. Сонымен қатар өкілетті тұлғаларға осы іске барынша жауапты қарауын қатаң тапсырды. Жұмыстар жасалып жатыр. Жауапты компания барлық жауапкершілікті өзіне алып отыр. Сондықтан да жеткілікті қаржы бөлініп отыр, біз оның бәрін бақылап отырмыз. Жұмыстарды дұрыс уақытында өткізуге біз ылғи да бақылауда ұстап отырмыз. Жарылыс кезінде 39 пәтер қатты зардап шеккен, оның 14-ті толық жанып кетсе, қалғандары жартылай жөндеуді қажет етіп отыр. Тәуелсіз сарапшылар бір апта бойы өртенген 40 пәтердің 4-теуінің ғана шығынын есептеп үлгерген. Аталған баспананың иелері көрсетілген сомамен келісіп, құрылыс компанияларымен келісім шартқа да отырған. Қазіргі таңда жұмысшылар өртенген пәтерлерді қалпына келтіру жұмыстарын бастап та кетті. Бұрындырақ айтып кеткендей, жалын шарпаған пәтерлерді құрылысшылар бір ай емес, енді 2 ай шамасында қалпына келтіреміз деп отыр. Себебі тергеу жұмыстары аяқталмағандықтан көптеген баспананың есіктерінде құлпы ілулі. Арай Айып, Әл-Фараби Гусенцов, Алматы телеарнасы.